Ассалаумағалейкум достар, жалпы бұл видеода Дархан Жолшыбек алаяқ, ол үйін өтірік ойнатып жатыр. Жаңа казино сияқты бір нәрсені айналдыру арқылы ешкімге ақша беріп жатқан жоқ деген сияқты әңгімелерді мен TikTok-тан көріп жатырмын, естіп жатырмын. Сол туралы жалпы толық ақпарат беретін боламын. Бұл жерде жаңағы үй ойнату, бонустар, сыйлықтар деген сияқты әңгімелер, арзан әңгімелерді соңына қарай айтайын, оның дұрыс емес деген екендігін. Ал енді бірінші айтатын әңгіме бұл осы үйретіліп жатқан курс туралы. Өйткені мен өзім маркетолог, осындай маркетплейстермен айналысқан адам ретінде өзімнің ойымды айтайын. Осындай Қытаймен бизнес, Каспи деген сияқты курстарды оқытып жатыр ғой. Олмен адам ақша табуға болады ма? Шынымен ақша табуға болады ма? Оның плюстары қандай, минустары қандай? Қандай адамдар айналысады, қораға кіріп кетпейді ма деген сияқты нақты осы туралы айтатын боламыз. Жалпы бұл жерде ең бірінші ақша табуға болады ма? Әрине, бұл салалар маркетплейстер арқылы ақша табуға болады. Өзімдегі Wildberries-пен жұмыс жасағанмын осыдан бірнеше жылдар бұрын, оған ақшалар құйдым и одан да көбірек ақшалар шығарып алғанмын. Ол шынымен де болатын нәрсе. Бұл енді сауда, просто онлайн саудада маркетплейс. Өзімнің таныстарымда өте көп Қытайдан қаншама миллиондап ақша құйып, ол жақтан тауар алып, оны сатып жатқан, Wildberries-тан обороттар айналып кеткен, Каспимен кәдімгідей жақсы табыстар тауып жатқан таныстарым бар. Яғни бұл арқылы табыс табуға болады. Яғни олардың курстары шынымен де жақсы білім берген болса, нақты осылай осылай жасайсың деген сияқты нақты ақпараттар берілген болса, шынымен де бұл арқылы табыс табуға болады. Жалпы любой адам әрекетін етсе, мысалы до конца тірлігін жасаса, онда ол любой салада жақсы жетістікке жететін белгілі ғой. Бұл сол сияқты, бұл жерде нарық бос, ақша көп. Жалпы бұл жерде тауар сату деген шегі жоқ болғаннан кейін бұл жердің енді сондай бір кереметтілігі бар, шынымен де ақша табуға болады. Бірақ барлық адам жасай алмайды, соны айтып кету керек болып тұр. Енді любой салада да бар ғой, енді барлық адам жасай алмайды. Мысалы такси водитудың өзін барлық адам істей алмайды, оның да өзінің бір төзімділігі бар. Стройкинг та барлық адам істей алмайды. Мұғалімді де, мен мысалы бүгін ертең әнші боламын деп әнші болып кете алмаймын ғой, мен дауысым жоқ деген сияқты. Әркімнің өзінің бір сондай бір табиғаты, болмысы, соған икемі келетін, саудаға, бизнеске икемі келетін адамдарға сондайлар үшін өте әдемі. Ал енді жаңағы үйде жатып алып, немесе студенттер үшін, үйде жатқан жаңағы декреттегі аналар үшін негізі керек емес. Ол туралы мен нақтылап айтып кетейін. Жалпы бірінші жақсы жағы мен жаман жағын айтып кетейін бұл маркетплейстардың. Біріншіден білім алған керемет, ол жағынан әңгіме жоқ. Инвестиция, білімге құйылған ақша, білімге құйылған ол инвестиция, ол өте керемет. Өсу, даму, кругозорды кеңейту, ол жағынан енді әңгіме ешнәрсе жоқ. Жақсы жақтары жалпы, егер өзіңіздің магазиніңіз болса керемет, шынымен де өзіңіздің Қытайдан тауар алып, сол арқылы өзіңіз осылай сатып отқан болсаңыз, оны сол заттарыңызды маркетплейстерге салып қою арқылы жақсы табыс таба аласыз. Немесе Қытайдан заказ бере алатын болсаңыз, немесе жалпы арзан жер, барахолкадан басқа жерден арзан жер тауып алсаңыз, соларды маркетплейстерге салу арқылы жалпы жақсы табыс табуға болады. Ал енді минус жақтары, осыдан бірнеше жыл бұрын мен де Wildberries-пен жұмыс жасаған кезде, ол кезде енді оптовиктер, басқалар, мысалы Wildberries-тің темаларын онша қатты біле білмейтін тұғын. Сол кезде біз барахолкадан просто заттарды аламыз да, соны 5 мың теңгеге алсаң, соны аяқтан 15 мың теңге деген сияқты өзіміз қойып сата беретін тұғымыз. Қазір мүмкін емес. Неге мүмкін емес? Өйткені қазір екінің бірі уже бұл салаларға кіріп кеткен, және де оптовиктердің өзі кіріп кеткен. Яғни барахолка арқылы немесе осы Қазақстандағы бір тауар сататын жерлерден алып, оны салу деген ол шынымен де өте қиын нәрсе. Мысалы мен қазір барахолкадан 5 мың теңге алып, оны анаяққа 5 мың теңге деп саламаймын ғой, немесе 10 мың теңге деп саламаймын. Немесе мен ол 5 мың теңге деп алғаннан кейін оны мен жоғары қылып салуым керек. Ал оны мен жаңағы Wildberries-ке кірсем, уже 5 мың теңге деп тұруы мүмкін де оқта. Неге? Өйткені жаңағы оптовиктер оны Қытайдан одан да арзан баға алып 5 мың теңге деп қоя салуы мүмкін. Ал енді сіз оны 5 мың теңге деп қоятын болсаңыз, кәдімгідей минусқа кіріп кетесіз. Ал енді ол бір ғана тауардың ақшасы да. Ал сіз менде осындай бір 200 тауар немесе 500 тауар бар деп бір күнде 500 тауарға заказ келіп кетсе, бірден кәдімгідей үлкен минусқа кіріп кетуіңіз мүмкін. Енді бұл жерде енді шамалы білім керек әрине, сауаттылық керек, ФБО, ФБС деген сияқты үлкен бір жұмыс салалары бар, өздерінің бір жолдары бар. Ол арқылы жалпы білім алған негізінде жақсырақ. Енді минус жақтары сол жаңа айтқандай, барахолкамен жұмыс жасау қазір білмеймін, енді Қытайдан бір сондай тура Қытай сияқты бір баға шығып жатыр деп естіп жатырмын, бірақ оны нақты көз барып көрген жоқпын. Мүмкін просто барахолканы зерттеп көріңіздер. Ең бірінші айтатын нәрсем, барып көріңіздер. Если что, мен ол тауарларды көріп есептеп, оны есептеу керек, логистикасын есептеу керек. Оның бір, может, сіздің тауарыңыз 5 мың теңгеге алған тауарыңыз, оның жолы бар, жаңа логистикасы басқасы, ол тауардан екі есе шығып кетуі мүмкін да. Сіз білмей қалуыңыз мүмкін. 5 мың теңгені алып, сіз 10 мың теңгеге қойсаңыз, бір пайда келмеуі де мүмкін. Оны одан да жоғарырақ қылып қою керек па мүмкін. Ал енді одан жоғарырақ қылып қоятын болсаңыз, оған бір табыс түспеуі де мүмкін да.
Сол үшін ондай жақтарында жалпы ескергеніміз дұрыс. Қазір мен оның нақты ескеретін нәрселер туралы да жақсылап айтатын боламын. Жалпы бұл маркетплейстермен жұмыс жасау деген негізі ақшасы бар адамдар үшін керек негізі. Ақшасы бар адамдар. Сіз просто студентсіз. Сіз просто немесе декреттегі анасыз да мысалы. Әшінен үйде ешнәрсе ақшам жоқ. Просто жаңа 29 мың теңге, 30 мың теңге курсты алдыңыз да, и дальше сіз бастап кеттім, мен бизнес бастап кеттім деген сөз емес. Нөлден бастап кету деген жоқ ондай нәрсе. Ол бір барахолкадан просто аптовый біреумен келісіп, просто бір андай TikTok арқылы сату деген сияқты әңгіме емес та бұл. Бұл конкретно маркетплейс. Сенде ақша болмаса, сен товар ала алмайсың ғой. Енді сен товарың болған кезде ғана сен оны неге сала аласың да. Сол үшін де товар алу үшін де бізде кем дегенде негізі 500 мың миллион ақша болғаны жақсы. Сол ол кезінде 100 мың теңгемен, 200 мың теңгемен бастайтын кездер болған. Ол кезде сол барахолкадан алатын едік қой біз. Барахолкадан мысалы барып келісіп кете саласың, мысалы сізде арзандау екен, ол мен сізден алып отырамын деп. Просто соның суретін сала бересің, просто заказ түскен кезде барып алып бере беретін тұғымыз да. Ол қазір ондай заман емес болғаннан кейін. Сен Қытайдан заказ бересің, әйтпесе уже барахолкада нан жоқ. Значит, сен Қытайдан заказ беру үшін бір штуктап алмайсың ғой енді. Ол бір штуктап алатын болсаң қымбатқа шығып кетеді. Сен жақсы табыс табу үшін. Ал енді сен көптеу заказ беретін болсаң, сенде көптеу ақша болу керек. Енді көптеу ақша құйған сайын оқтан арзандау келе береді да заттарың. И потом оны да бірінші алдымен зерттеп алыңыздар, нарықты зерттеу керек. Қандай товарыңыз сіздің өтеді өтпейді оны да бірінші барахолка арқылы мүмкін есептеп көріп алу керек шығар, мүмкін бастапқы уақытта минусқа жұмыс жасау керек деген сияқтылар да болуы мүмкін. Сол үшін бәрін бірінші алғашқы негізі білімдер керек. Енді жалпы бұл жерде айтып тұрған нәрсем бірден ерме болып кете бермеңіздер деген сөзім ғой. Енді сіз просто блогерді көрдіңіз, болды мен кеттім, короче осынікі осы айырып жатыр екен, мен де кірем да, болды айырамын деген сияқты нәрсе жоқ. Сонымен де бірінші сізде ақша болғаны дұрыс. Ну енді жалпы бірінші білім болған дұрыс қой, енді ары қарай ақша керек. Енді мен жалпы айтып отқаным бірден жаңағыдай андай оймен келмеңіздер деген сияқты оймен айтып отырамын. Мен кірдім, болды мен ақша тауып кетемін деген сияқты ой болмасын. Сізде ақша болғаны ол жақсырақ. Көбірек ақша болған сайын онда сізге көбірек жақсы. Мен де бұл жерде енді Дарханның курсы туралы, Дарханның жаңағы системасы туралы әңгіме айтып кетейін. Біріншіден Дархан менің танысым емес. Мен Дарханды танымаймын, танымағандығын енді былай білемін ғой, енді блогер ретінде. Әйтпесе былай сөйлесіп бір кездесіп ондай ешнәрсе болмағанда ол мені танымайды, мен оны былай танымаймын. Бірақ еңбекқор жігіт. Ол еңбекқор, ол жағынан әңгіме жоқ. Ол да енді қаншама жылдық еңбегін осы блогерлікке салды, қаншама рет адамдар үшін контент жасады, сол лицосын енді пайдаланып жақсылап товар сатып жатыр, курсын сатып жатыр деген сияқты. Ол енді өте керемет мен үшін. Оның жұмысына мен жақсы баға беремін. Ал енді жалпы Дарханның курс туралы әңгіме айтатын болсақ, именно Дарханның курс туралы. Бұл жерде курстың бағасы біріншіден 29.990 теңге ма, жалпы 30.000 теңге иә курстың бағасы. Бұл нормальны. Біріншіден нормальны, өте әдемі. 30.000 теңгеге курс алу деген білмеймін мен енді. Білмеймін, өзім сенбеймін да, бір 30.000 теңгелік курсты. Жалпы андай арзан, өте арзан негізі. Ол 200 мың теңге, 300 мың теңге, 500 мың теңге. Просто Wildberries-тің өзін миллион теңгеге оқытатын тұғын біздің кезімізде. Қазір енді үйрететін адамдар да көп. Мүмкін енді бағасы түсіп жатқан шығар. Бірақ 30 мың теңге деген негізі инвестиция үшін, білім үшін, тем более сыйлықтар болып жатса, ол мен үшін өте керемет нәрсе. Жалпы білім үшін. Бірақ енді сіздердегі ниеттенді бірден мен үйді ұтып алсам екен деген сияқты ниетпен келген адам үшін негізі бұл курс сіздер үшін өте қайырсыз. Ал енді мен білім алам деген адам үшін ол үлкен пайдалы курс болады бұл менің ойымша. Бірақ енді сіз 30 мың теңгеге жаңағы нет, лотерея алып жатырмын, бір мысалы бір ұтысқа қатысып жатырмын, мысалы лотерея алып жатырмын десеңіз, онда мен сізге айтатын едім, сен таза онша емес адам екенсің деп мен айтатын едім да. Ал енді бұл жерде сіз білімге ақша салып жатырсыз, курсқа. Курс оқимын, білім деп, ол сол үшін ақша салып жатқаннан кейін ол нормальный деп айтып жатырмын. Әйтпесе мен билет алып немесе просто бір жаңағыдай лотерияларға қатысу деген сияқты ондай болатын болса, ол енді таза керек емес нәрселер. Бұл жерде білім болғаннан кейін айтып жатырмын. Бірақ мен 30 мың теңге курсты алдым, бірақ бастап кетемін деген сөз емес. Нақты бір есептерді айтып кетейін. Бірінші, 30 мың теңге курсты аласыз, мақұл. Ары қарай сіз Wildberries болсын, енді Қытай мен бизнес басқалар жақта да енді нормальный ақшалар керек әрине. Бірақ Wildberries-тің өзінде тіркелу, регистрация етудің өзі платный ақша, яғни осыдан бірнеше жылдар бұрын 200 мың теңгеге дейін көтерілген, 90 мың теңге, 60 мың теңге деген сияқты, қазір 10 000 рубль ма сондай болуы мүмкін, яғни бір 48 мың теңгедей болуы мүмкін. Регистрация, просто Wildberries-ке регистрация жасау 48 мың теңге. Ойлаңыз енді, 30 мың теңгеге 48 мың теңгені қосыңыз. Одан кейін ары қарай жаңағы, если мен тек қана Wildberries-тан айта берейінші, басқаларын қазір айтамын. Сосын тағы не нәрсеге ақша кетуі мүмкін. Мысалы, сіз біреудің Wildberries-те біреудің
данныйларын полный описаниясын суретін полныйын көшіріп алып өзіңізге салып қойсаңыз болады, олай да болады. Бірақ олай жақсы ақша табу қиын болуы мүмкін, алдыңғы рекке шығу деген сияқты андай бір алдыңғы топқа шығу деген қиын болуы мүмкін да. Сол үшін өзіңіз дизайн істеп, өзіңіз описаниясын жазып четко істейтін болсаңыз, оған да мысалы дизайнерлерге ақша беру керек, басқа ондайларда шығындар бар да, если что, басқаларға тапсырамын десеңіз. Ал енді өзіңіздің қабілетіңіз болса, әрине искусственный интеллекттерді пайдалану арқылы описание жазу, жаңағы дизайн жазу деген ондай пайдалана алсаңыз өте керемет. Ондай да шығындары бар жалпы. Ал енді оның өзімен болды, менде осының өзімен ары қарай ақша тауып кетемін деген сөз емес. Сенде ары қарай жаңа айтқандай 500 мыңмен миллион теңгедей ақша болған дұрыс кем дегенде, и сен жақсы табыс табу үшін. Әйтпесе жаңағы біз кезінде 100 мың теңгемен бастадық деген өзінде де ол кезде де майдалап кетті да, өте майдалап кеткендіктен 100 мың теңге аласың, ол жаңағы бір күтесің бірнеше уақыт, оның несі келеді қайтадан, бір кезде қайтадан құлап кетесің, бір кезде көтерілесің, бір кезде кредитің келіп қалады, басқаң келіп қалады, бір нормально бір ақша таба алмай қаласың да. Сол үшін де үлкен чектегі жұмыстарды жасасаң, үлкен чектегі заттарды сатсаң, үлкен ол жерде риск те көп болуы мүмкін, бірақ табысы да жоғары да. И сендегі қолыңдағы ақшаң да көп болған сайын оған сен көбірек товарды жібере аласың, ол жағы да бар. Сол үшін де қолыңызда ақша болса, онда әрине бастағаныңыздар. Бірінші, бірақ енді білім алып алғанда жақсы шығар, білім алып алыңыздар. Одан кейін бір мүмкін инвестор табылуы мүмкін, сіз өзіңізге уверен болып сенімді болған кезде мүмкін жан жақтағы таныстарыңыз, мүмкін машинаңызды сатып бірдеңе істеп, жалпы ол еңбектену, енді ол жағынан енді менің ешқандай сөзім жоқ. Бірақ енді тек қана осымен де бітеді деген сөз емес, тоже сіздің тауарыңыз барып келудегі жолдағы соның бәрінің өзінің есептері бар, жолдың ақшасы, логистика, басқа басқа деген сияқты, ол мүмкін өзінің бағасынан асып кетуі мүмкін, сондай бір есептері бар. Олар да шамалы 5 мың теңгеге алып, сен 5 мың теңге қойсаң, саған 5 мың теңге түспейді. Мысалы сен 5 мың теңге сатып алдың бір тауарды да, мысалы и сен анаяққа 10 мың теңге деп қойдың, ол сатылып кетті, саған 5 мың теңге түспейді. Оның жолдағы ұстайтын ақшалар бар, мүмкін 2,5 мың теңгедей ұстап қалуы мүмкін да жолда, и саған пайда бір 2,000-2,5 теңге түсуі мүмкін деген сияқты жолдың логистика есептері бойынша. Ол жерде енді үлкен бір есеп керек әрине. Әр тауардың өзінің бір есебі бар, логистикасы, мынаның бағасы қанша болуы мүмкін, мынаның жолы қанша болуы мүмкін деген сияқты, ол жақты да есептеп соған байланысты бағаны қою керек. Сосын ИП керек болады әрине. ИП біреулерге енді ИП ашу деген кәдімгідей қиын нәрсе болып көрінеді, бірақ шынымен де ИП керек. ИП болған кезде сол ақша жаңағы каспи пейға түседі деген сияқты ондайлар бар. Сосын жаңағы ИП-ның жалпы жылына 2 рет отчет тапсырып отырасыз, осынша ақшалары бар оның төліп тұратын деген сияқты. Ондай оларды да енді шығын ретінде қарамаңыздар, не шығын ретінде жалпы оларды да қараңыздар, оны да есептеңіздер деп айтқаным. Жалпы ондай нәрселер бар. Енді ол Wildberries саласы бойынша болса, енді каспиде де сондай, жалпы каспиде де бар әрине. Бірақ енді Wildberries сияқты шамалы риск көп болмаса да, Қытай каспи магазинде мысалы енді өзіңіздің елге сатасың ғой, енді өзіміздің Қазақстанның ішіндегі зат адамдарға сатқаннан кейін ол безопасность жағынан жақсы болуы мүмкін, ақша түсу жағынан жақсы болуы мүмкін, саған тез арада түседі. Ал енді бірақ ол жерде пайда енді өте аз, каспи магазинде пайда өте аз, өйткені Қазақстандағы бүкіл автовектер сен барахолкадан зат алғанша онда каспи магазиннен зат аласаған жақсы, өйткені барахолкадағы автовектердің өзі сразу Қытайдан заказ беріп уже каспиге салып тастағанда одан да арзан бағаға. Сосын магнумнан заказ алсаң да магнумнан зат алу үшін барудың қажеті жоқ, қазір киім алсаң да басқа алсаң да барахолкеге барудың қажеті жоқ та, жалпы өте арзан. Алтын Орда деген арзан мысалы, соған барудың да қажеті жоқ та, уже одан да арзан баға уже каспиде бар. Значит сізге жұмыс жасау үшін сен конкретно Қытайдан заказ беруің керек, и сосын барып сен оны сатуың керек, сол кезде барып сенде ақша пайда болуы мүмкін. Бірақ енді ол бірден жаңағыдай кірдім мен барахолкені алып затты сата беремін деген нәрсе, ол нәрсе жоқ. Енді Қытай мен бизнестің де ол өзінің бір нелері бар, жақсы жақтары, жаман жақтары. Енді ол риск бар әрине, сен Қытайдан бір штук зат бермейсің, бергеннен кейін бір штук зат беруге де болады, бірақ енді оны бір штукта оны сатып алпайсың ғой, келесі сат заказ түсіп кетсе оны бір ай күтіп қойсың ғой. Сол үшін сен бірден үлкен чекте заказ бересің, миллиондап болсын немесе 100 мың 200 мыңдап болсын, и ол затың мүмкін жолда бірдеңе болып қалуы мүмкін, білмейсің. Келгеннің өзінде де бірнеше апталап, келгеннен кейін оны сіз сата аласыз ба сата алмайсыз ба. Бірақ енді бұл жерде дарханның бір несінің тапқырлығының несі, жалпы риза болғаным оған Қытай мен бизнес деген сабақта да қосып қойғаны жақсы, ол өте күшті болып тұр. Өйткені Wildberries пен каспи магазинмен айналысу үшін ол Қытай керек та міндетті түрде. Сол үшін бұл жерге Қытайды қосқанына да бір жағынан енді жақсы деп мен өзім жақсы баға беріп тұрмын бұл жерге. Бірақ енді именно Қытай анау мынау дегеннен қарағанда негізі ешқандай жақсы жақтарынан
қазір енді нарықта қазір TikTok деген нәрсе жақсы тренд болып жатыр. Instagram жүргізіп жалпы табыс табу, YouTube жүргізіп табыс табу деген ол жерден ешқандай риск жоқ та, бір жақсы жері. И сол мысалы сен барахолкеге барып бір товарды көрдің, и соны сен TikTok-та эфирде отырып сатсаң ешқандай риск жоқ ол жерден. И товарың өтеді, и сен жібере бересің да, прямой эфирден сату. Ол жағынан енді ондай нәрселерді істесеңіздер жақсы. Ондай нәрселер керек болатын болса, менің осы YouTube каналымның ішінде де TikTok сабақтары бар. Ішінен қарап көрсеңіздер болады, жалпы тегін сабақтар. Ол арқылы сіз рекомендацияға шығу, стрим деген не деген сияқты ақпараттар білесіздер. Болмаса таргет жіберіңіздер. Таргет қазір сезонный темаларды сатыңыздар. Сезонда қандай нәрсе, мысалы жаңа жыл келатыр ма, жаңа жылға қатысты жаңа коробкадегі мандариндер сатыңыздар, андай бір ойыншықтар, бір андай бір не, әртүрлі жиналған бір заттар, сондай бір заттар, мысалы жаңа жылға арналған әртүрлі заттарды сөйтіп сыйлықтар болады ғой, сыйлықтарды сатып таргетке жіберетін болсаңыздар, таргеттен клиент деген кәдімгідей мынадан келеді, өте көп келеді, ватсапты жалғап қойсаңыздар. И сол таргетпен жұмыс жасаған негізі әлдеқайда жақсырақ, әлдеқайда риск жағынан да басқа жағынан да әлдеқайда күшті. И сіз таргетке қанша көбірек ақша құйған сайын көбірек адамға көріне береді, басын жай бастайсыз. Мүмкін $5-$10 мен ол дегеніміз бір 2000-5000 теңгенің аралығында бір жіберіп көріңіз, бір күнге көресіз сосын. Потом ол көбірек ақша құйған сайын көбірек табыс келетіні белгілі. Енді бұл жерде түсінікті. Бірақ енді бұл жерде курстың темасы, жалпы ол арқылы ақша табуға болады ма деген әңгімелердің жалпы несін түсінген шығарсыздар, базасын. Курсты сатып алған кісілер конкретно жұмыс жасау керек ары қарай. Курс сатып алған болсаңыздар 30,000 теңгеге, онда ары қарай давай сіздерге мотивация ретінде онда шабыңыздар, жасаңыздар, и сіздер жасай аласыздар. Ол сіздерді бекерден бекер ол жерге әкелген жоқ. Ал енді курсты алам деген, енді алам деп ойлап жүрген кісілер болса, онда осы видеоларды көріп мүмкін сізге бір ой келген шығар, мүмкін алам, мүмкін алмаймын деген сияқты. Онда нақты шешімді қабылдап жаңағыдай артындағы басқа да шығындарға дайын болсаңыз, онда бастаңыз. Бірақ енді шығын шықпай ол кіріс кірмейтін де белгілі. Бірақ енді шығындардан қорқудың қажеті жоқ. Ол енді сіз қалай айтсам болады, жаңағы минустың өзі плюс дейді ғой, сол сияқты минусқа кетудің өзі адамдарға үлкен плюсін тигізеді кейде. Тек енді келесі ары қарай жаңағы казино сияқты бір айналдыратын бір нәрсе шығып кетті. Дарханның несінде стористарында көріп жатырмыз. Ол нәрсе барлықтарыңыз сыйлық аласыздар деген, енді бұл жерде бұл енді маркетингке ход, яғни маркетингтік бұл жерде командасына риза болып тұрмын. Шынымен де өте керемет жасалынған системасы, жалпы жүйесі. Бірақ енді барлық адам ол жерде үлкен шектегі ақшаны ала алмайды. Мүмкін мысалы ол жерде автоматтандырылып қойылады, яғни бір настройка жасалынған. Барлық адамға мысалы бір 2000 теңге түсуі мүмкін, бүкіл адамға бір 100-ші адамға немесе 200-ші адамға деген сияқты, бір әрбір 100 адамнан кейін немесе бір 50 адамнан кейін деген сияқты, бір оған 50,000 теңге, 100,000 теңгелік бір сондай сыйлықтар түсуі мүмкін да, ал бүкіл адамға ондай нәрсе түсе бермейді. Сол үшін де ол маған түсіп қалма деген нәрсе ол мүмкін 100-ші, 1000-ші адамнан кейін болуы мүмкін да. Сол үшін ол жағында ескеріңіздер бұл. Бірақ енді маркетинг ход 2000 теңге алсаңыз да, ну әдемі деп ойлаймын. Менің ойымша 2000 теңгенің өзі еще сіз ол жерде сыйлық алуға лотерияға қатысып тұрған жоқсыз. Біріншіден білім алып тұрсыз, еще 2000 теңгесін алып тұрсыз, одан бірек жаңағы мүмкін басқа да сыйлықтарды ұтып қалуыңыз мүмкін. Ол жағынан да енді айтатын нәрсе көп. Жалпы бұл Дархан деген жігіт алаяқ па, алаяқ емес па, мен осы туралы бір айтып кетейінші. Негізі мен нақты енді жаңа айтқандай мен танымаймын, алаяқ деп айта алмаймын. Мен үшін бұл жігіт, мен өзім қатты сыйлаймын, былай жалпы жұмыстарын сыйлаймын, и еңбекқорлығын сыйлаймын, сондай бір табанды и до конца істеп түбіне дейін жетпей қоймайтын жағының өзім жалпы сол жағынан енді қызығамын. Әдемі ол жағы, өте керемет, и сол жағынан сыйлаймын оны. Еңбекқор енді ол өзінің лицосын пайдаланып жатыр әрине. Лицоны бекерден бекер жинамаған шығар осы уақытқа дейін. Қаншама еңбектенді аспаннан түсіп бірден блогер болып кеткен жоқ. Әйтпесе шынымен де бұл ана үйді өзінің туыстарына берет жаңағы бірдеңе деп шығып жатыр ғой жұрттар. Ондай нәрселерге мен сенбеймін де, и сенгім де келмейді. Өйткені блогер болу деген негізі шынымен де оңай емес. Халық бірден біледі оның өзі, жүзі жалпы нұрланып тұрады ғой енді, ол белгілі жүзі нұрланып тұрады. Өзі адам деген шынымен шынайы болатын болса, адамның жүзі нұрланып өзі түрі жүзі анық жүре береді. Ал енді ол шынымен де сәл алаяқты жасайтын болса, ол бірден осы уақытқа дейін оның арты ашылып қалатын еді да бірден. Шығып жатқан бір екі адам ғана көре алмайтын адамдар шығар мүмкін, бір жаңағыдай ақпараттар беріп жатыр. Бірақ енді менің ойымша бұл шынайы өткізеді деп ойлаймын. Шынайы өзінің үйін береді, шынайы жасайды. Өйткені бұл жерде ол бәрібір де ол оның ары бетінен курстан басқа жақтан оның өзінің оның несін ақтап тастады. Ақтап тастады, и потом ол шынайы беру керек. Мен солай ойлаймын. И ол арқылы ол жақсы табыстар тауып жатыр әрине. Миллиондар миллиардтап табыс тауып отыр. Табысын, пожалуйста, табысын. Ол сол үшін осыған дейін еңбектенді.
Ол енді тапса өзіміздің қазағымыз тапсын, байыса өзіміздің қазағымыз байысын. Әрине, еңбекқор жігіттер байу керек. Еңбекқор жігіттер ол байитыны ол 100% белгілі. Осында бір-бірімізді жаңағыдай артымызды ашып, бір-бірімізді жамандап, ойбай ол андай, бұл алаяқ, бұл бірдеңе деп комментарийге кірсең, бұл өңкей сондайлар ғой. Мен қазір мына жерде видеоны ше басылмай жатып, Дархан жаман, Дархан несі алаяқ, ол өтірік істеп жатыр деген сияқты ақпарат беретін болсам, комментарийдің бәрі өңкей сондай, иә, ол сондай бірдеңе деп айтып кетулеріңіз мүмкін да. Ол мүмкін бұл видео одан да көп просмотр жинап кетуі мүмкін бе? Бірақ мен нақты конкретно жігітше әңгіме айтып жатырмын. Бұл жалпы маркетплейстер дұрыс па, дұрыс емес па, ол жалпы болатын нәрсе ме, болмайтын нәрсе ме? Ал енді оның сыйлықтары, басқалары, ол просто сізге бонус и сыйлық нәрсе болды. Оның сондай бір маркетингтік ход. Мысалы, мына біреуін алсаң, екіншісі тегін деген сияқты әңгімелер да бұл. Жалпы менің ойым осындай, ары қарай оқимын деген кісілер немесе оқып қойған кісілер болса, оқып қойған кісілерге сәттілік жасаңыздар. Жарыңыздар, сіздер де миллиондап, миллиардтап ақша табыңыздар. Ал оқиын деп енді ойланып жүрген кісілер болатын болса, онда нақты шешім қабылдаған болсаңыздар, жаңағыдай минус жақтарын, басқа жақтарын, шығын жақтарын бәрін ескеріп болсаңыздар, онда өздеріңіз енді шешім қабылдап көріңіздер. Бірақ енді ұтып алып жатсаңыздар, үйді ұтып алып жатқан кісілер болып жатса, онда осы жерге комментарийге жазып кетіңіздер. Бәрі шынайы болса, маған шынайы болды деген сияқты комментарийге жазып кетсеңіздер. Өздеріңіздің мүмкін курсты оқыған кісілер бар, әлі оқымаймын деп жүрген кісілер бар болса, онда комментарийде барлықтарыңызды күтемін. Өздеріңіздің ойларыңызды бөлісіңіздер. Мүмкін курстың сапасы қандай, мен ол жақтан да білмеймін курстың сапасы қандай екенін де. Мүмкін ол осыдан бірнеше ай бұрын ба, бірнеше жыл бұрын ба, бір осындай бір курстар ашқан, сол курсты мүмкін қайтадан сатып жатыр ма? Или бір мүмкін сол система әлі жұмыс жасап тұр ма екен ол неде, Қытайда, Каспийде? Или қазір жүйесі өзгеріп жатыр ма? Ол жақтарын да білмеймін. Сол үшін де курсты алған кісілер, если шынымен де курс жақсы болса, онда бірінші курс үшін баға берейік. Ал енді жаңағы ойын ойнатып отыр ма, ол алаяқ істеп жатыр ма, басқа істеп жатыр ма, ол жаңағы әңгіме болмасын. Оны әркім өзі біледі. Ол өзіне танысына беріп жүрсе де ол сіздің ақша жұмысыңыз жоқ, сіз білім алуға келген адамсыз да негізінде. Ол жағын да ескерейік. Ал олай болса, видео пайдалы болса, таныстарыңызға жіберіңіздер. Оқимын деген немесе оқиын деп жатқан кісілерге таныстарыңызға жіберіңіздер. Ал и потом маған тіркеліп қойыңыздар. Мен де бұл YouTube каналда өте көптеген ақпараттарды беремін. TikTok-қа қатысты, Instagram-ға қатысты, жасанды интеллектке қатысты, YouTube-қа қатысты тегін ақпараттарды беріп жатырмын, маркетплейстерге де қатысты. Сол үшін де менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырау шалып басып қойыңыздар.